Армысыздар, құрметті телекөрермендер, бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында Жетісуға белгілі ақын Жаскелең Қалиевтің шығармашылығы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз ақынның жары, еңбек ардагері Сафура Ерболғанқызы Мұқашева. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, Сафура апай, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Арнаға келгеннен кейін көтеріңкі болады ғой. Ал енді өзіңіз білесіз, өткен жылы үлкен мерейтойлы жыл болды. Қазақтың үлкен ақыны, белгілі ақыны Жаскелең Қалиевтің 85 жылдығы облыста кеңінен аталып өтілді. Біз ол кезде сізді түрлі шараларда жүрдіңіз, мазалағанымыз жоқ. Енді қорытындысы ретінде бүгін әдейі шақырып отырмыз. Ал енді ол шақырмас бұрын мынау Жетісу телекөрермендері не өзіңіз туралы айтып кетсеңіз ең бірінші. Өзіңіз қайда өстіңіз, қайда өндіңіз, әке шешеңіз кім еді, қандай кәсіп жасадыңыз? Осы жөнінде қысқаша мағлұмат беріп кетсеңіз. Біздің туып өскен жеріміз мына Бөрлітөбе, бұрынғы Бөрлітөбе ауданының қазір Теректі деген жері. Менің туған уақытым әлгі байларды жер аудару, колхоздастыру, неше түрлі заманның өзгерістеріменен тұспа-тұс келді де, мен енді бірден, екіден менің шешім ерте қайтыс болып кетіп, онша жетік емеспін. Әкем сондай байдың баласы болған, өзі би бопты Мұқаш атам. Мұқаш әкемнің әкесі. Өзі би бопты, өзі бай бопты. Би болған енді ақылды кісі ғой. Менің әкемде сол оқыған кезінде сондай адам екен. Жаңағы ел байларды жер аударып жатқанда конфискеледі ғой енді, бірақ енді жер аударады ғой. Оны анау Сібірге жібереді, олар ешқандай заты жоқ, суық жерге барып адам бола ма, болмай ма, соны менің әкем ойластырып Қаскелеңге көшіп кетіпті. Қаскелеңге көшіп келіп, ол кезде байланыс осындай шапшаң емес, әкемнен көздерін жазып қапты. Табалмай қалған ғой. Сонан Қаскелеңде менің бауырым туып, оның атын Қаскелең қойып, мен туып, сонан әкем енді тіпті арық кетемде бойлады ма, ол жағы мен білмедім, Қырғызстанға өтіп кетіппіз. Соның Қырғызстанда жүргенде соғыс басталып, әкем елге қайтады. Мен соғыс қалып кетсе, елден кетейін деген ғой, сендер далада қалмаңдар, сендер елге апарып тастайын деп көшіп қайтадың келеді. Сол жылдары біз жаңағы мекенімізге көшіп келдік. Өзіңіз қандай кәсіп мамандық иесісіз? Мен тегі мұғаліммін. Мұғаліммін, биологпын. 68 жылдан бері міне 50 жыл осы Талдықорған қаласында тұрамыз. Жас натуралистер станциясы деген жерде орын болып, соған бардым. Сол жер маған ұнады. Сол жерден зейнеткерлікке шықтыңыз? Сол жерден зейнеткерлікке 92 жылы шығып, 92 жылы мен зейнеткерлікке шыққанда жәкем қайтыс болды. Сен досы ағаменен қалай таныстыңыздар? Қайда кездестіңіз? Бір ауылды кісілер ме, әлде оқып жүргенде таныстыңыздар ма? Ол енді жұмыс істеп жүргенде таныстыңыздар ма? Оның енді әңгімесі былай. Ол кезде бір ауданда бірақ орта мектеп. Басқа жердің әлгі оқим деген балалар сол орта мектептің интернатына барып нетеді, немесе қасындағы жақын ауылдар келіп кетіп оқиды. Иә. Сонда Төлебай бар ғой, қазіргі Төлебай сапқосы. Сол Төлебайдың жанында Үлгі деген жер бар, білесіз ба, білмейсіз ба? Сол Үлгіде орта мектеп болды. Сон жан жақтан балалар кепсонын оқиды, интернаты бар. Мен онда Красный Ербапта тұрдым қасындағы, мен содан кеп оқимын. Жаскелең Жаңатілеу деген жерден кеп оқиды, сондай ауыл бар.
Социалист Қазақстан деген ауыл бар, жаңағы Төлебайды Патхоз дейді. Сол неше ауыл бір мектептен оқисыңдар. Сол мектепте бір мектепте оқыған екенсіздер ғой. Қатар оқыдыңдар ма жоқ ілгерінді кейінді ме? Бір мектепте мен осы 9-10 оқығанда мен 7-8 оқыдым. Екі сынып, екі класс айырмашылық бар екен. Екі айырмашылық бар, бірақ 2 жыл сол бір мектепте оқыдық. Сонда біз жаскілен сол кезде өлеңге бейім. Қабырға газеті шығады. Мектептің қабырға газеті. Иә. Сонда қабырға газеті шыққан сайын жаскілен өлең шығады. Барып үйіліп әдін оқимыз. Басқа іштеңке жоқ қой. Соны оқимыз. Жаскілен жүреді. Ешкімге қарамайды, ешкімді менсінбейді. Ұзын тік бойлы өзімен өзі жүреді. Мектебін бітіріп, үздік бітірді, оқуға кетті, Әл-Фарабиға түсті, оқып жүрді, сол кезде жолықтық. Енді 2 жыл қой айырмамыз. Сон бір күн базарға мен бір қызбен барсам, жаскілен бір кісімен жүр, кездесіп, о, деп ен, жерлес болып, ие, жерлес болып, сонын қатысып жүрді. Сонымен жаскілен айтты, мен сені алып кетейін. Жоқ. Сосын қайтып кетті. Сонын мен денсаулығыма байланысты. Неге? Молалы станциясында ағамы тұрат, соларға келіп, жолдан осы талдырғынға келіп, абыландадан не алып, Азал мектепке мұғалім болдыңыз ғой? Иә. Әлгі жолдама алып, мектепке мұғалім болып келсем, жәкем ауысып келді. Мен сол жерге келгеннен кейін ауысып келді. Сөйтіп басымыз қосылды дейсіз ғой бір мектеп. Сонын енді қашып құтылатын жерім қалмады ғой. Комсомолымыз, кешке жиналыста жүреміз, күндіз мектепте жүреміз. Енді ағаның басы мұғалімдіктен бастап, бүкіл саналы ғұмырым мемлекеттік қызметке арнаған адам ғой. Облыстық партия комитеті жұмыс істеді, одан кейін мұғалімдердің білім жетілдіру институтының директоры болды, басқа да ірі қызметтер жасады ғой. Жалпы сол қызметпен қатар осы поэзияға, сол жаңағы бала күннен құмарлық сол алып келді ме? Иә, бала күннен сол мысалы мынандай бізде үйде көп. Дәптер. Мына дәптер болғанда ол кезде мынандай үлкен дәптер жоқ қой. Жалпы дәптер. Иә, соны қолдан жасап. Тігіп қолдан жасап. Иә, иә. Түбін. Соны иә. Соған міне. Маржандай екен. Маржандай. Соны өлеңді толтырып, 47-52 жылғы өлеңді. Жазғанда. Иә. Сонда мектептің қабырғасында жүргенде. Ал енді апай кеңестік кезде кітап шығару деген өте қиын енді. Жасыратын түсі жоқ. Осында бұл кісі елде тұрды, Шалғай енді облыс орталығында тұрса да, орталықтан, Алматыдан, шығармашылық орталығынан алыста тұрды ғой. Енді алғашында ең бірінші мынау Армысың теңіз деген 68 жылы алғашқы жинағы шыққан екен. Сол жинақ естеріңізде шығар, қуанышы қалай болды, қалай болды, қалай шықты? Орнығып алған жазушы ақындар басқаға жол бермейді. Бермейді, сосын көркемдік кеңес деген де бар ғой. Ол кезде өлеңге қатты қараған ғой. Қатты емес, тек өздерінің жағдайын ойлаған. Оны неге айтып отырсын десеңіз, мына мысалы Аласарма Азамат. Қандай кітап? Бұны мұғалімдер сабағында пайдаланады. Қаншама азаматтық поэзиясы бар. Ұлттық поэзиясы бар. Туған жер, туған ел дегенге еміренеді. Осы өлеңдерді баспады ғой. Бұнда алғашқы жинағы шықты осы. Кеңес кезінде алғашқы жинақтар осылай шығатын. Осы шықты. Сәкен ағамыздың да Иманастың туған ел деген осында кітабы. Иә, иә. Кішкентай-кішкентай. Иә, иә. Алғашқы кітаптар, тұңғыш кітаптар. Иә. Сол енді сол кездегі жазылған өлеңдер қазір мысалы сондай бағалып жатыр. Ал сонда солар... Енді ол кісі таза шығармашылықпен айналысқан жоқ қой.
ол мемлекеттік қызметте жүрді ол кісі. Мына көңіл күйге келгенде осы шығармашылығын жазып отырды ғой. Бірақ соны бірақ қарап отырсам, мен де енді ол кісінің шығармашылығын оқыдым, өлеңдерін сіздің шығарған кітаптарыңыз бойынша. Мына әсіресе туған жер, туған ел, табиғат туралы көбірек жазады. Туған елін сондай адам, мынау біздің жазиралы Жетісуымыз, Балқаш өңірі, әсіресе өзінің туған жері, сол Балқаштың маңайы өлеңдерінде көп жырланады. Сол туған жері әсіресе. Мынандай бір өлеңі бар екен. Шыртылдап дауыл қамшысы, жұлқына теңіз шыққанда шашырап жасыл тамшысы, қиқулай шертті құс мұңды, арыстан толқын ақырып, аспанның қатты бауырын, бұлт батыр ашу шақырып, от қанжар осты сауырын деген Балқаштың жағасында. Енді ол теңізді көрген адам ғана осылай жазуға тиісті, мен өзім ойлаймын. Теңіз буырқанып жатқан кезде, шағалас шаңқылдап жатқан кезде осылай жазса керек деп мен ойлаймын. Жалпы ағаның ең негізгі бір тақырыптарын бір туған жер, туған табиғат қой, солай емес пе? Дұрыс айтасыз. Мысалы, табиғат туралы жазғанда ерекше ынтызарлықпен, махаббатпен, сүйіспеншілікпен жазады. Мысалы, мында оқып беріңізші кәне. Иә. Ол жас кілеңге табиғаттың бәрі құлпырып, өз әдемі жағынан көрінеді. Мысалы, кетіпті гүлін сыйға беріп деген өлеңі. Аралап ем ауылдың қырын барып, кетті бір сәт қош иіс мұрын жарып. Жалт бұрдып жан жаққа көз тастадым, тұрды бір топ жас шеңгел гүлін жарып. Бозғыл қызыл гүлдері жұпар төгіп, көрініп тұр бойынан сәнді көріп, шеңгелге де шіркін жаз жарастырып, жақсы гүлін кетіпті сыйға беріп. Сонда шеңгелдің өзі қандай әдемі боп, қандай. Былай қарасаң шеңгелдің тікені бар. Сонда шеңгелді ешкім оны бір дұрыс нәрсе деп санамайды ғой. Ал махаббатпен қарағанда мүлде басқаша қарайды дейсіз. Ақын. Ақын көзімен қарау керек қой. Иә. Жаңағы нені айтасыз? Балқашты. Жалтырап жасыл айдыны, жатсын көлдің баужырап, айна деп айна деп ұққан аймыны үңіле қапты жаудырап. Керемет. Сонда айдың өзі құмарланып тұрғаны көлге. Айдың өзі айнаға қарап жаудырап тұр, ал көлдің өзі көсіліп маужырап жатыр. Жалпы өзі ағаның тағы бір екінші тақырып жаңа айтты ғой. Ол кісі енді мынау курорттарда да жиі болған сияқты. Қара теңіз, әсіресе теңіз. Енді армысың теңіз деп пікір қойған жоқ қой жаңағы. Өзі Балқаш өңірінің азаматы. Сосын мынау кеңес одағының көп теңіздерінде демалысқа болып, соны көріп, соны қорытындылап жазған сияқты. Солай ма? Рас. Ол жалпы теңіз, теңіздің жағасын десті ғой. Апа, енді қазақта мақал бар, іздемегеннің ізі суиды деген. Енді аға ерте қайтыс болып кетті, сол бір алғашқы жинағы шықты, одан кейінгі жинақтардың, одан кітаптардың бәрінің ізденген адаммен сізсіз, жоғын жоқтап, мұңын мұңдап, енді мына өзі алдыңызға көп кітап алып келдіңіз, әрқайсының өзінің тарихы бар шығар. Бар ғой. Соны ең бірінші қай кітаптан бастадыңыз? Бірінші кітабыңыз қайсы? Аға қайтыс болғанын шығарған ең бірінші кітапты мынау Азамат қайдасың деген кітап. Мына жақ көрсетіп қойыңызшы. Азамат қайдасың деген кітап ең бірінші. Бұл кітапқа не болған, түрткі болған Тілеуғазы Бейсенбек ақын. Ақын. Онда осы жерде істеді ғой. Мәдениет саласында істеді. Иә, сонда істеді. Өзі жинап берді ғой сол азаматта, өлеңдерін жинап теріп. Мен ол кезде кітаптан қашықпын ғой. Хабарыңыз жоқ. Хабарым жоқ, кітаптан қашықпын, білмеймін. Соны топтап берді. Топтап беріп, сонда жаңа енді далбасалап кітап шығару керек болсын, акиматқа барып едім. Сонда Оралбек әкім Жақиян. Қаланың әкімі ғой. Қаланың әкімі. Замын шақырып алып, мына кісі көмектесіңдер, ана нелер бар ғой, демеушілер, кәсіпкерлер. Кәсіпкерлер. Солар көмектесетін шығар деді. Нұржамал әбеуова деген
әйел кәсіпкерлердің бастығы екен. Жүріңізді, жүріңіз деп бардым. Тіпті қам жемеңіз. Міне, кәсіпкерлердің несі? Тізімі. Тізімі, осымен барыңыз. Соны менен бардым. Рахмет. Бұл адамдар негізінен жақсы адамдар. Оның ішінде басқа ұлттар бар, орыста бар, кореста бар, қазақтарымыз бар. Жарайды, жарайды. Жоқ деген кісіні естімедім. Баспақананың бастығы газеттің қағазына бас берді, енді шыққан. Ауыс кеттің ғой қағаз, жарайды. Байқамай қалған ғой. Сонан енді кітаптың мазмұны дұрыс болды деп соған қанаға тұттыңыздар ғой. Ол бірінші әмбе бірінші кітап қой. Ол бірінші кітап шығару, кітап шығарып көрмеген кісіге ол бір өте керемет дүние болды ғой. Қуаныш болды. Қуаныш болды. 95-ші жылы шықты. Одан бергі кітабыңыз немен ол? Одан кейін шыққан кітап мынау Жансая менің. Мына проза ғой сонда. Проза. Екі том. Екі том. Енді кішкене төсіліп баяғы мен. Ана Жәкеңнің қалғаны не ғой? Машина пейсі сондай. Дайын тұрған дүниесі жоқ. Ол сонда бұл романды оқысы көз тірес кезінде жазып бітіріп кетіп пе екен, бітпеген бе екен? Бітіріп кеткен. Бірақ енді шығармаған. Аяғына дейін жеткен жоқ қой, пісіп қанбаған қой. 800 бет екен. Мен бұны 600 бетке түсіріп, 200 бетін қысқартып. Алғашқы қалпында қалған екен ғой, кейін өңдемеген үстінен қарамаған үлгермеді ғой енді. Уақыт жоқ. Уақыт болмаған. Қайта сол жұмыстың арасында осының бәрін үлгеріп жазды дейді. Бұл не туралы сонда Жансая менің романы, не қалды? Бұл енді әркім өзінің жақын жүрген жерін жақсы біледі, соны жазады ғой. Мұғалімдердің өмірі. Ал енді осы апай, осы көзі тірісінде мына атақты қазақтың ақындарымен араласқан екен, кейіннен сол кісілер мына сіздің шығармашылық өткізген кездескенге келіп, атақты Тұманбай Молдаға дейіп, Темірхан Медетбек сияқты азаматтар келіп, өзіндерінің пікірлерін айтқан екен. Алла сырым азамат кітабына? Алла сырым азамат кітабына. Мына Тұманбай Молдаға келіп, алғы сөз жазды. Сонда айтады мына жерде. Екеуміз қатар оқыдық дейді. Тұманбай әдеби журналистті бітірген ғой дейді. Соны бітірген Жаскелең тарих философы. Сонда дейді, үйірмеге келіп, өлеңдер оқып жүретін дейді. Сол кезде білуші ем, өлеңдер біздің өлеңіміз сияқты тәп-тәуір болатын дейді. Кітап шығарда мен бардым Жазушылар одағына. Барып, осындай мені кітап шығайын деп жатыр. Соның тұсау кесеріне келіңдер. Енді өзі жоқ адам, қолдандар. Оғынды кітап біз болдық қол кеште. Ілияс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында өтті. Халық көп жиналды, жақсы өтті ғой. Соны кейбір әдебиетшілер, сыншылар айтады. Алғаш Жаскелең Қалиевтің кітабы шықты дегенде, немқұрайды қарадық дейді. Ол өзі тарихшы болса, қандай өлеңді жазып тындырды дейсің, ондай пікірді айтуға болмайды екен. Кейіннен көздері жетті ғой. Соны айтады. Апа, енді мына енді аға қайтыс болғаннан кейін көптеген композиторлар өлең ән жазды ағаның сөзіне. Осы туралы айтып кетсеңіз, кімдер жазды, осы әндер қалай шырқалып жатыр қазір, насихатталып жатыр деп? Қазір қанша өлеңге жазылды ағаның? Қанша өлеңі? 15 өлең. 15 ән жазылды. Ән жазылды. Қанды кімдер жазды оған? Сол 15 ән ойлайын, бір концерт болады, бір концерт беру керек енді. Ендігі ойыңыз сол ғой енді. Алдағы жоспар. Оны ең бірінші жазған 5-ші мектептің мұғалімі, Айнаш деген мұғалім сол жазды. Көздерім қайдан кезікті деген өлеңге 2005 жылы сонда кеш өткізгенбіз. Сонда кешке дайындалып жүріп, мына кітап қолына түседі ғой. Соны әлге беріліп, сөйтіп жазды.
Сонын екінші әнді Мұсайып деген кісі. Талдорған әнін жазды. Сонан кейін Әли жазды. Алпысбайып. Алпысбайып. Әли Алпысбайып. Ақ құм болып оралдың деген. Кім жазды? Серік Сыздық бінен Данияр Құрамыз. Екеуінің дәрі. Екеу композиторлар ғой. Екеуінің әнді тамаша. Жомарт деген ман ақын. Композиторлық қырашылып сол өлім жазды ғой. Айтпай, Жомарт. Ән жазды ғой. Жомарт деген ман кейін жазды осы кешке келді ғой ән. Жомарт деген ман. Ал енді апай мына кітап шығарғанда, енді өзіңіз айттыңыз жүрдім, сөйтіп. Қандай азаматтар қолғабысын тигізді сізге? Бүгін атын атап кетсеңіз, түрін үстеп кетсеңіз, ақындардан, жазушылардан, інілеріңізден ұшеді, шығармашылықта жүрген. Кімдер көмектесті? Кім деп айтуға бола ма? Иә. Көмектескен халық көп. Сосын бір екеуін айтып кетсеңіз болды, уақыт тұрса ғой. Бір екеуін айтамын. Мысалы, Ахмет Кендірбек. Иә. Ылғи қасымда. Фильм түсіріп бердім мен бейнебаянды. Фильм түсіріп бердім мені. Иә. Тазым деген. Сосын Әмірі Әрін. Әмірі Әрін. Әмірі Әрін мына Жансаяның тұсау кесерін жасады. Әнеугінгі неде де мына ақын аманатына да. Мынау да жаңа кітап қой, ақын аманат. Ең соңғы кітап. Төртінші кітабы. Төртінші кітабы. Иә. Ақын аманатына оныңды сөйлеп бетін ашты ғой. Мына де негізінен ақындың творчествосына сын мақалалар бәрі осында енгізілген ғой. Арнаулар, әндер. Оларда жүру керек қой енді елдің есінде. Тағы кімдер бар? Сосын Жұматай Әмірейіп. 12-ші мектеп насихаттап зерттеп оның мұғалимасы бар ма? Нұргүл Мұқанқызы Малаева деген қазақ пәнінің, қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі сол жүргізіп жатыр. Олардың директоры орыс Татьяна Николаевна Андрианова. Сол директорының өзі қолдап, қошеметтеп. Ағаның жас кезде түскен фотосы екен, міне бүгін сөреті. Біз сіз екеуміздің арамызда тыңдап отырған сияқты бүгінгі өзімізді. Сондықтан ол сізге үлкен аруақ риза, үлкен рахмет айтып жатқан шығар. Жалпы мынау біздің тарихта, әдебиет тарихында осы ақынның, жазушылардың жарлары, соның сүйікті жарлары көп еңбек сіңірген. Ол тарихта көп. Ол тіпті анау жер аударылып барғанда, артынан іздеп барған ақынның жарлары қаншама. Мысалы қазақ әдебиетінде де мысалы деп. Сондай жанкешті адамның біреуісіз сіз апай. Сондықтан аман болыңыз деп айтқымыз келеді. Мынау ақынның жары ретінде үлкен жұмыс бітіріп жатырсыз. Ағаның өзі жоқ болса да, көзі жоқ болса да, сөзі қалды артында. Осы сөзін насихаттап елге жеткізіп жүрсіз. Жаңағы мектептерге таратып жатырсыз, кеш өткізіп жатырсыз, кітаптарын шығарып жатырсыз. Сондықтан үлкен сізге рахмет айтамыз. Бүкіл мынау өнер сүйер қауым атынан, ақындар атынан, жазушылар атынан сізге рахмет. Барлық ақындардың жарылары сіз сияқты болса, жанкешті тіршілікпен өстіп, артын қаузап, бүкіл мұраларын болашаққа аманаттап жатса, одан артық қандай бақыт керек? Үлкен бір бақыт деп ойлаймын. Сондықтан мен сіздің осы еңбегіңізге риза болып, ақынның жары деген өлең жазып едім, соны оқып берейін. Бұл өмірдің өтсе де қандайынан, ақын жыры кетпей жүр таңдайынан, сағынғанда сарғайып адал жарын, кітаптардың сипайды маңдайынан. Құдайға да жақсы адам керек дейін, Тәңір солай шешкенде бөлек дейін, жары жазған жамали кітаптарды құшағына қысады бөбек дейін, құшақтайды жоқ және басқа малы, қайда жүрсе бірге жүр тастамады, сағыныштың сапсары табы болып, тырсырс етіп кітапқа жастамады. Қуат алып өткеннің дерегінен, ақын жарын үнемі көремімен, қашанғыда жүреді сапур апай, өмір іздеп ағаның өлеңінен дейді. Енді ағаның өлеңінен сіз өмір іздеп жүрсіз, ағаның өлеңі сізге жақсы өмір сыйлап жатыр міне. Сол аманатты, сол өнерді болашаққа апару үшін сіз аман болыңыз апай. Рахмет, рахмет. Денсаулығыңыз мықты болсын. Ұрпақтарыңыз көкшөпте қаулап өсе берсін. Жалғыз ұрпақтарыңыз емес, бүкіл осы Жетісу жұртшылығы, белгілі ақын, жампоз ақын, Жасқалин Қалиевтің өнерін, шығармашылығын, ақындық қуатын дәріптей берсін деп тілек айтқымыз келеді. Құрметті көрермен, бізбен бірге болған ақын Жасқалин Қалиевтің жары, еңбек ардагері Сафура Мұқашева.
өмірдің осындай тамаша сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.